Ал коронавирустың ошағы Қытайда вирус эпидемиясы біршама бәсеңдеді. Елде бір тәулікте 17 адам көз жұмып, инфекцияны 19 адам жұқтырған. Бұл індеттің шарықтау шегімен салыстырғанда 10 есе аз. Сондықтан Уханьда уақытша салынған ауруханалардың барлығы жабылды. Ал ел президенті Си Цзиньпин қалаға күтпеген жерден барып, жағдайды өзі бақылап қайтты. Қытайдағы жағдай оңалып келе жатқанмен эпидемия әлемде өршіп тұр. Италияда құрбандар саны 463-ке жетіп, 9000-нан астам адам ауру белгілерімен тіркеуде тұр. Сондықтан ел билігі карантин жариялап, 60 миллион тұрғынға үйде отыруға кеңес беріп отыр. Ал әлемде вирусты жұқтырғандар саны 113 мыңнан асып барады. Жұқпалы дерт 100-ден астам мемлекетте анықталып отыр. Осыған байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оның пандемияға айналып бара жатқанын, дегенмен оны бақылауға болатынын айтты.